сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Видеоны көру үшін бейне астындағы лайк түймесін басып, достарыңызға жіберіп қоюды ұмытпаңыз. Алла бәріне құдіретті. Бір жігіт әскери қызметке барыпты. Ол кездері Ресейге де баратын болған. Жігіт намазхан екен. Әскери қызметте болса да намаздарын оқып жүрген. Қызметшілері оған күлген, бірақ жігіт оған мән бермеген екен. Бір күні бастығы оларды жинапты. Сол намаз оқитын балаға: "Мына машинаның кілтін ал да, анау көлікті ана жаққа апарып қой" депті. Әлгі намаз оқитын жігіт: "Мен көлік жүргізуді білмеймін, көлікті жүргізуді білетін бала апарып қойсын" депті. Ал бастық: "Құдайыңнан сұра, ол барын жасай алады деуші едің ғой" депті. Барлығы күліп, мазақ етіпті. Жас жігіт олардың Құдайға күлгенін ұнатпапты. Аллаға тәуекел етіп, көлікке отырыпты. Дұға етіп, Алладан жәрдем тілеп, көлікті амалдап белгіленген жерге жеткізіпті. Көліктен түсіп қараса, барлығы жылап жатқан екен. Жігіт таң қалыпты. Сонда бастық: "Біз сенің Құдайыңа сендік, ол бар екен, сен тура жолдасың" депті. Намаз оқитын жігіт оларға таңдана қарапты. Содан бастық көлікке барып, оны ашты. Көліктің қозғалтқышы жоқ екен. Аллах бәріне құдіретті. Аллах өзіңнен ғана көмек сұрайық. Алла пендесі ise тек себепші болады.